Баршаңызға қайырлы күн! «Аналар мектебі» YouTube арнасына қош келдіңіздер! Бүгін сіздерге Инстаграмға осы WhatsApp ссылканы қалай қою керектігін көрсететін боламын. Осылай бизнес аккаунтты да қойсаңыздар болады осы әдіспен. Ол үшін ең алдымен «Редактировать профильді» басып, «Ссылки» дегенді басасыздар. Содан соң осы ссылканың белгісі тұрған жерге, URL деген жерге ағылшынша wa.me деп жазып, осы қисық сызықшаны қойып, 7-ден бастап өзіңіздің номеріңізді жазып қоясыздар. «Готово»ны басып, сонымен біздің ссылкамыз дайын болады. Егер пайдалы болса, арнама тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып, қолдауды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар келесі видеода Таплинк сілтемені қалай қою керектігін көрсететін боламын, тағы да Инстаграмның ссылкасын қалай алу керек жолдарын көрсететін боламын. Арнама тіркеліп алыңыздар.